Бүгінгі біздің фармакология пәнінен тапсыратын тақырыбымыз бойынша фармакологиялық кейс және фармакологиялық кейсті зерттеу негіздері. Okay. Hello, my name is Arbaz and I'm joined by my colleague Daria. And today we're going to be presenting a pharmacology case. So let's look at the case. Және бізде келесі кейс бойынша тоқтала кетсем, бізде науқас 30 жаста әйел адам, яғни емханаға жағымсыз иісті сарғыш түсті бөліністерге шағымданып келді. Және зәр шығару кезінде ауыратындығын да айтылды. Физикалық тексеру жүргізілген уақытта зертханалық диагностика үшін, яғни жағынды үлгісі және зар үлгісі алынған болатын. Ал сынақ нәтижелері науқастан алынған үлгілерде хламидия, трахоматиз барын анықтады. Және де осы зәр анализінде әйелдің жүкті екенін көрсетті. Және де пациент бұл ақпаратты растап, дәрігер науқасқа хламидиоз инфекциясына диагноз қойды. Және де оның инфекциямен күресуге жарамды, бірақ оның жүктілігі үшін қауіпсіз дәрі беруді шешеді. Okay, so in our case, we have a patient who is a 30-year-old female and she presents to the clinic complaining of an abnormal yellowish discharge with a strong smell, and she also says that she has pain while urinating. The doctor carries out a physical examination and a swab sample and a urine sample is taken for laboratory diagnosis. The results come in and they reveal the presence of bacteria called the Chlamydia trachomatis in the samples taken from the patient. The urine test also indicates that the patient was pregnant, and the patient also confirms this, that she is in fact pregnant. The doctor diagnoses this patient with chlamydia infection and decides to give her a drug which would be suitable to fight the infection, but which at the same time would also be safe for her pregnancy. Келесі бізде осы негізгі кейс бойынша сұрақтар берілген. Ол сұрақтарды айта кетсек, науқаста қандай препарат беру қажет? Және де осы препараттың негізгі класын атаңыз. Ал келесі сұрақ, яғни науқастың жүктілігі оған енгізілетін препаратты таңдауға әсер етеді ме? Okay, so let's look at some questions about the case. So the first question, which drug should the patient be given and what name of the class of drug would the patient be given? And the second question is whether the pregnancy of the patient would influence the choice of drug that would be administered to the patient. Now let's look at the answers. Okay. Және осы келесі біз кейсте қойылған сұрақтарға негізгі жауаптарды айта кететін болсақ, бұл жерде біз науқасқа азитромицин препаратын тағайындаймыз. Яғни бұл азитромицин бізде макролидтердің тобына жататын антибиотик болып саналады. Және келесі сұраққа жауап бізде я. Себебі емделушінің жүктілігі енгізетін дәріні тағайындауға әсер етеді. Okay, so now let's look at the answers. For the first question, first of all, for chlamydia infection, usually the drugs of choice are either a tetracycline or a macrolide, such as Azithromycin. So in our case, what has made us choose the drug of choice to be Azithromycin? We choose Azithromycin because the tetracyclines are usually contraindicated for the pregnant women. This is because the tetracyclines, they cause deposition in bone and teeth of the fetus, which can lead to complications in the fetus. And coming to the second question, that whether the patient's pregnancy does affect the choice of drug administered to her, then yes. Және бізде осы жерде негізгі азитромицин препараты тағайындалған болғандықтан, азитромициннің негізгі рецептісі болады. Яғни бізде азитромицин 0025 рецептісі бойынша тағайындалады. Бұл препарат негізі 6 капсуладан тұрады, және де бұл препаратты бірінші күні 2 капсуладан, ал одан кейін, яғни 1 капсуладан ішке қабылдайды. Okay, so here we can see an example of the dosages that we could have given the patient. So we have our prescription in which we give the azithromycin medicine in tablet form, and we would give 500 milligram dosage. And as for the taking instructions for the patient, we would give 1000 milligrams orally and would give 1 dose. So let's move on.
Және де осы бізде негізгі азитромициннің әсер ету механизмі бар. Ол әсер ету механизмі көріп тұрғандарыңыздай сезімтал микроорганизмдердің рибосома 50S жаңағы рибосомалық суббірлігімен байланысады. Және осы суббірлікпен байланысып, ол РНК тәуелді ақуыз синтезінің тоқтап қалуына әкелетін жаңағы рибосомалық ТРНК, яғни тасымалдаушы РНК-ның пептиділігінің диссоциациясын тежейді. Және нуклеин қышқылдарының синтезіне әсер етпейтін болып саналады. Және бізде әсер ету барысында ол негізгі жаңағы фагоциттер және де фибробласттарды шоғырландырады. Және бұл инвитро және инвиво, яғни инвитро бұл инкубацияланған әдістерді көрсетеді, ал инвиво бұл бізде жаңағы зерттеулердегі фагоциттердің концентрациясы, яғни препараттардың қабынған тіндерге таралуына ықпал етуі мүмкін екендігін көрсететін болып саналады. Okay, so now next let's look at the mechanism of action of azithromycin. So how exactly does a macrolide work? The antibacterial action of azithromycin, it may be inhibitory or bactericidal, which depends on its concentration, but at a high concentration, then we can see it being bactericidal for specific susceptible organisms, such as in our case, the chlamydia. And the activity is enhanced at alkaline pH usually. So how the azithromycin works is by inhibition of the protein synthesis process, which occurs by binding to the 50S ribosomal subunit of the bacteria, which stops it from producing any more proteins from its protein synthesis. And the binding site for azithromycin is near the peptidyl transferase center, and therefore peptide chain elongation, also known as the transpeptidation reaction, is prevented by blocking of the polypeptide exit tunnel. So as we can see in this diagram, this is where the macrolide or the azithromycin would come and attach, and therefore it will prevent the linking of several peptide chains, which would prevent the ribosomal subunit from translating that RNA strand and producing more proteins. Okay. Келесі бізде азитромицин, яғни жаңа жоғарыда да айта кеткендей, бізде азитромицин ол кең спектрлі антибиотик болып саналады. Және де бұл азалид, яғни макролидті антибиотиктердің жаңа кіші тобының өкілі болып саналады. Осы азитромициндер бізде негізінде қабыну ошағында жоғары концентрация пайда болған кезде ол бактериоциттерге әсерге ие болып саналады. Және де бізде негізгі азитромицин, азитромицинге сезімтал грамм оң және грамм теріс бактериялар болып саналады. Және кей жағдайда бізде негізгі анаэробты микроорганизмдерде сезімтал болып саналады. Және де осы негізгі бізде фармакологиялық әсері бойынша жаңағы азитромицин бізде эритромицинге төзімді грамм оң бактерияларға қатысты белсенді емес болып саналады. Okay, so next we have the indications or what uses would we use azithromycin for. So first of all, we have scarlatina of the tongue, and other uses for specific infectious diseases, such as the one we have for the genital infectious diseases, such as chlamydia in our case. Also, it can be indicated for Lyme disease and erysipelas, also for tonsillitis, and it can also be used for the lower respiratory tract infections. Негізгі бізде азитромицинді қолдану көрсеткіштер бар. Яғни осы азитромицин бізде скарлатина және әртүрлі инфекциялық жұқпалы ауруларда, және де лайм ауруында, және де негізгі рожада, яғни терінің инфекциялық ауруларында, және төменгі тыныс жолдарының инфекциясына, және де тонзиллит, жаңағы ангина, және басқа да отит сынды инфекциялық ауруларда қолдану көрсеткіші болып саналады. Okay, next we have contraindications for azithromycin. Contraindications are certain conditions in which you would not give a patient the specific drug, in this case, the azithromycin. So we cannot give a patient who has severe liver or kidney impairment. This would just make their situation worse. So we cannot give them in these
in this situation. Another contraindication for azithromycin would be breastfeeding. So we cannot give it to a breastfeeding woman, but in our case, she is just pregnant, so we can still give her. And another contraindication, which is also one of the main one, is hypersensitivity to azithromycin, or you could say an allergic reaction. So if your patient is allergic to azithromycin or a macrolide, then you should avoid giving it to them because it would cause adverse effects. So we should look at other lines of treatment for that. Yeah, және де бізде ары қарай азитромициннің қарсы көрсеткіштері бірнеше түрлі қарсы көрсеткіштері бар. Яғни ол ең бірінші бізде бауырдың және бүйректің ауыр отбасылық жағдайда, яғни отбасылық анамнезде белгілі бір адамда аллергиялық реакция болатын болса, және де баланы емізу уақытысында, және де жүктілік уақытысында, және де макролидтік антибиотиктерге жоғары сезімталдылық уақытысында осы антибиотикке қарсы көрсеткіштер болады. Okay. So now next you can see the adverse effects that could be caused by azithromycin. So first of all, here we can see there is urticaria, which can affect the skin and cause redness. Another adverse effects of azithromycin can include anaphylaxis, especially if the patient is hypersensitive to azithromycin. And anaphylaxis can be deadly to some point. Also, the azithromycin can cause anorexia, and it can also lead to convulsions, and it can give rise to the Stevens-Johnson syndrome. Және де осы бізде азитромициннің жағымсыз әсерлері бар, және бұл жағымсыз әсерлері тек осы жерде көрсетілген суреттерде ғана емес, яғни есек жем, анафилаксия, анорексия, құрысу және Стивен-Джонс синдромынан басқа да жалпылама жағымсыз әсерлері бар, яғни олар ас қорыту жүйесі бойынша жаңа құсу, жүрек айну, және де жүректің айнуы, ал негізгі іштің ауруы және диарея, және тағы да басқа аллергиялық реакциялар, яғни зуд, және де басқа да бастың ауруы сынды жалпылама жағымсыз әсерлер көрсетеді. And thank you for your attention. And that is the end of назарларыңызға рахмет.